Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme alimna ma yenfa'una, ve enfa'na bima allamtana, ve zidna ilman, ve tuqan, ve amelan, ve ikhlasan, ya Rabbel alemin. Amin, amma ba'd. Bugün ötetin tahırımız, talpa bugün ötetin dersimizin fiqh dersi, ötetin kitabımızın adı, El-Fiqh ve El-Miyassar. Avtora Şafiqur Rahman el-Nedavi degen kisi. على مذهب الإمام الأعظم أبي حنيفة النعمان أبو حنيفة النعمان الله إمام أبو حنيفة النعمان مسخة وينشا تزلغان جنجل ديت لغن فيخ ديجن كتاب فيخ قسم العبادات بول عند غيبادات بول من قرسترادة بول كتاب جالب إسلام مدت لرنار نغم كتاب شخص كتاب تبستيق Biz kırspesin işine geçmedik, birden takıpka, dersimize kırsik. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab-ı Tuhara. Taharat kitabından bahsedip birinci. Ütkene, namazdan aldın, ne gerek? Dalet gerek. Sonra namazı ötmesin burun, daletti ötümüz gerek. Kale Allahu Teala, Estaizu billah, İnna Allaha yuhibbu tawwabina ve yuhibbu mutatahhirin. Şındığında Allah Tağala tövbe etüşlerdi ya ara tövbe etüşler jaqsı öredi, ara tazalanğan adamlar jaqsı öredi deydi Allah Tağala. Ne sondan musulman adam jalpı daretpen jürgen dursa eken. Her qaşanda tek qana namazda emes. O qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bulay dep aytat. At-tuhuru şatrul iman. Tazalıq ol imanın jartısı deydi. İmanın jartısı degen. Көрдіңіз бе? Иманның жартысы, яғни сіздің дәретіңіз болуы бойыңызда, ол иманыңыздың жартысын білдіреді. Рауахул муслим, муслимнің риуаяты. Ат-тухарату хия асасул ибадати фала тасиху ас-салату илля бит-тухара. Жалпы тахарат тазалану. Ол не нәрсе? Ол ғибадаттың негізі дейді. Тахарат дегеніміз күнделікті алып жүргеніміздің дәретіміз. Білесіздер ғой, тахарат деген тазалық деген сөзден шығады. فلا تصح الصلاه الا بالطهاره намаз немен ғана дұрыс болады дейді тахаратпен дәретпен ғана дұрыс болады дейді қала расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям былай деп айтады мифтахул дженнати ас-сала ва мифтахул ас-салати ат-тахара дейді дәнеттің кілті намаз дейді яғни сіз намазға кіріп дәнетке кіруіңіз үшін намаз керек дейді намаз деген кілт керек сіз дәнетіңізді ашу үшін ал енді намаздың кілті не ол тахарат дейді. Дәрет алу дейді. Тазалану. Рауаху Ахмад. Ахмадтан жеткен риуаят, яғни хабар. Ат-тахарату фи лугати ан-назафа. Жалпы тахарат деген тілдік мағынада тазалық деген мағынаны береді. Тазалану деген мағынаны береді. Ал хукми, яғни жаңағыдай истилахан шар'и мағынасы болатын болса, ат-тахарату фи шар' танқасиму иля қисмайн. Тахарат шариғат көзқарасы бойынша екі түрге бөлінеді екен. Біріншісі тахаратун мин аль-хадаси ва тусамма тахаратул хукмия. Хадас, яғни нау дәретсіздіктен тазалану дейді. Дәретсіздіктен. Сіздің ғұсылдан тазалануыңыз, немесе су жоқ болған кезде таяғын соғып тасқа, топыраққа таяғын соғып, бетіңізді, қолыңызды сүртуіңіз. Сонымен қатар, ғұсыл алуыңыз немесе дәрет, бой дәрет алу үшін жаңағыдай қолыңызды, бетіңізді, аяғыңызды жуу. Кіші дәрет, сырт дәрет дейді ғой, сырт дәрет алу. Осының барлығы не деп аталады? Хукми тазалық, яғни хукми тахарат деп аталады. Үкім, үкім тұрғысындағы тазалық деп аталады. Түсіндікті ме? Бұл бірінші тазалық. Екінші тахаратун мин ан-наджасати ва тусамма тахаратул хақиқия. Ал екінші тазалық бар, ол нәрістен, жаман, лас нәрселерден тазару, тазалану. Түсінді ме? Оны не деп аталады екен? Ол ақиқи, шынайы тазалық деп аталады. Шынайы тахарат деп аталады. Түсінді ғой, екіге бөлінеді. Шынайы тазалану. Шынайы, шынайы тазалану, сосын үкім тұрғысынан тазалану. Мысалы, шынайы тазалану қалай? Сіздің үстіңізге қамбырдан шыққанса, сіз соны жусаңыз, ол қандай тазалық болады?
ол шынай тазалық болады да. Түсіндіңіз ғой? Шынай шын ғой, енді шында да тұр ғой, кір ластық тұр ғой. Сонда жұп тастайсыз, немесе сық тастайсыз деген сияқты. Ал сіз ұйықтап қалдыңыз, онда да сіздің дәретіңіз жоқ. Сол ұйықтап қалсаңыз, немесе арттан жел шықса, немесе кіші дәретке барсаңыз, соның не бар басқа да? Мысалы, адам талып қалса, талып қалып қайтып есін жиятын болса, дәрет бұзады бәрінде. Мысалы, намаз отырып қарқылдап күлетін болса, дәрет бұзады. Ал енді ол дәрет бұзады. Ал ол тазалану керек деді ғой тағы да. Ал ол шынайы ластанып тұрған жоқ қой ол. Шынайы бір ластық денесіне немесе киіміне үстіне тиген жоқ қой. Көрдіңіз ба? Ол үкімі дейді айтылады. Үкім тұрғысынан тазалану. Жаңағы нәрсені тазаланған сияқты шынайы тазалық емес ол. Үкім тұрғысынан Аллах тағала сөйтіп бұйырды, Аллах тағаланың үкімі солай келді, сонда біз тазаланамыз. Түсінікті ғой иә? أما الطهارة من الحدث فتحصل بالوضوء وبالغسل أو بالغسل أو بالتيمم إذا تعذر استعمال الماء. من جناعة القن حدث دريت صدقتين تزلان ودي وول خلاي جزيك أسد خلاي قلتم لا وول ودو ودو دي جنمز كادم قل ستريت ألو ثم تورت қолыңызды, бетіңізді, шынтағыңызды жуып былай. Аяғыңызды жуып, басыңызға мастартуыңыз. Басыңызға мастартуыңыз, аяғыңызды жуыңыз. Міне осы дәрет оду деп аталады. Түсінікті ғой? Оду мен жүзеге асады дейді. Немесе, немен жүзеге асады? Бұл дәретсіздіктен тазалану деген ғұсылмен жүзеге асады. Мысалы, ғұсыл талап ететін өзінің жағдайлары бар. Мысалы, ер адамның әйел, өзінің әйелімен қосылуы, ер мен әйелдің бір қосылуы, сосын ер адамның балиғ жасқа жеткен жас баланың, боз баланың жаңағыдай полюция дейді ғой, полюция. Түсінде түс көру, түрлі беймаза түстер көру. Сол себепті іш киімнің лас болуы кішкентай балалардың, жас бойдақтарда көбінесе болады. Сол сондай нәрселер орын алса, оның барлығы нені талап етеді? Ғұсыл талап етеді. Түсінікті ғой, ғұсыл алу керек сізге ондай кезде. А ол ғұсыл толықтай бойыңның барлығын сумен жуу. Ол да тахарат болып есептеледі. Дәретсіздіктен тазалану. Сонымен қатар, егер де су да жоқ, мысалы түк-түк қандай ешқандай су жоқ, тахарат алуға да, яғни уду алуға да, немесе ғұсыл алуға да сізде су жоқ мүлдем. Ондай кезде не істейсіз? Ондай кезде таям жерге, немесе топыраққа қолыңызды соғып, бетіңізді, екі шынтағыңызды сүртуіңіз, бұл таям болады. Міне осындай үш жолмен тахарат жүзеге асады екен. Ал енді нәжістен тазалану, ол қалай? Қалай жүзеге асады? Қалай қолданылады? Фатахсулу би изалати нәжаса, нәжісті кетірумен болады екен бұл. Шынайы тазалану қалай болады? Енді нәжістен тазалану ол нәжісті кетірумен болады. Мысалы, сіздің үстіңізге, киіміңізге нәжіс жұғып қалды. Мысалы, не бар? Құс саңғырығын тастап кетті, да? Аспаннан ұшып кетіп, саңғырығын тастап кетті үстіңізге. Енді соны алып тастасаңыз болды, қырып. Би уаса или тахарати мин алма. Яғни судан болған бір құралмен, судан болған бір құралмен, яғни судан болған бір нәрсемен сол киіміңізді жуып тастасаңыз болады. Таза су болса болды, соны қиясты нәжістің ізін кетіріп тастайсыз, яғни сап-сары болып тұр ма, аппақ болып тұр ма, қызыл болып тұр ма, немесе қан шығып, соны жуып тастасаңыз сол кетсе болды нәжіс. Сол кетірумен тазаланады. Немесе топырақпен, таза топырақ бар ғой, иә, турабу тахир. Ау, ау тұрабы тахир. Таза топырақпен сықылап. Мысалы, ондай нәрселер болады. Қан, мынау қылыш қан болады кейде, немесе пышақ қан болып қалады. Сол емес пе, мал сойған кездесің. Енді сүртетін су жоқ, жуатын су жоқ. Аласта топыраққа салып, сұғып-сұғып алып, немесе топырақпен сықылап-сықылап-сықылап тазартсаңыз, ол да тазарған өсіп береді. Түсінікті ғой? Немесе әуелі хаджар, таспен. Таспен сықылап-сықылап, қырып-қырып-қырып алып тастасаңыз, мысалы қазанның айналасы не болып қалды, қан болып қалды, сіз аласыз да
қазан айналасын таспен қырып, қырып қан кетіп тез. Басқа да нәжістер, үлкен дәреттерді кетіп тастайсыз деген сияқты. Оны сонымен тазарады. Әуид дубағи дейді. Әуид дабағи. Яғни әуид дубағи дейді. Яғни ол дегеніміз не? Илеумен. Мысалы ит малдың арам өлген мал болса егер де, оның терісі де арам болады. Терісі де тазалау істемейді. Яғни сіз сол сыпырып алған малдың үстіне сыпырып алған теріні жайып үстіне намаз оқи емес. Өйткені ол арам өлгендіктен оның бойында қан бар ішінде. Ал енді сол теріні қашан тазартамыз? Теріні тазарту үшін ол теріні илеу керек екен. Илеген кезде ғана ол тері тазарған өсіп келеді. Түсіндіңіз ғой? Тері иленумен тазарады. Қандай да бір малдың арам өлген болсын, арам өлген малдың терісін тазалану үшін не істеу керек? Илеу керек оны. Сол кезде тазаланады. Міне осындай нәрселермен тазарту жолдарын қолданған кезде біздің нәжісіміз, нәжістен дәне затымыз тазарған болып өсіп келеді. Қандай да бір зат тазарған болып өсіп келеді. Енді келесі тақырып әл-мияху ләти тахсуру биха тахар. Енді тақырып ша бұл. Яғни тазалық жүзеге асатын сулар. Яғни тазалық орындалатын сулар. Тазалық қандай сулармен орындалады? Яғни жүзеге асады. Қандай су болады? Тахсуру тахауту бима-ил мутлақ. Жалпы абсолют түрде, абсолют тұрғыда барлық су мен негізі дәрет су жалпы дәрет алынған болып есептеле береді. Жалпылай су мен. Уәл-мау-ул мутлақ, мутлақ су дегеніміз не жалпы? Жалпы су дегеніміз не? Уәл-мау-ул лази бақия алейхи аусафул аусафин хулиқат ва лам тухалитху наджасатун ва лам йагриб алейхи шай дейді. Яғни ол жалпы су дегеніміз оның бойында сол жаратылған, яғни Аллах Тағала жаратқан күйдегі сипаттар бойында бар су болу керек. Сипаттар. Судың бірнеше сипаты бар. Қандай? Ол судың ағынды болу керек. Түсінікті ғой? Ағынды. Сосын не болу керек? Су ағынды, жұмсақ болу керек. Сосын жаңағы таза болу керек, мөлдір болу керек. Мөлдір. Міне осындай сипаттар бар. Енді қараңыз. Сонымен қатар сондай осындай жаратылған күйдегі сипаттар болу керек дейді сол судың. Таза, сол жалпы су болсын. Валам тухалит ху нажаса. Және де нәжіс араласқан болмау керек ішіне. Түсінікті ме? Сосын не болмау керек? Валам яғлиб алейхи шай. Немесе бір нәрсе үстем болмау керек. Яғни судың жаңағы жұмсақтығын, судың ағындылығына кедер жасайтын нәрсе қосылмау керек ішіне. Мысалы, сабын болып кетсе, немесе ұн суға көп салынып кетсе, су не болып кетеді? Ұн салынса, қамыр болып кетеді ғой. Езіліп былай, уже су ете алмайсың, жуна алмайсың уже. Немесе шырын құйылып кетсе ішіне, су не болып кетеді? Жаңағындай напиток болып кетеді. Судың ішіне қайнап тұрған судың ішіне ет салынып кетсе ше, сүйек сорпа болып кетеді да онда. Ал көрдіңіз бе, ондай кезде уже дәрет алмайды ондай нәрсе. Көрдіңіз бе? Яғни сондай сипаттары өзгермеген шынайы табиғи сипаты бойында бар су болу керек ол дәрет алынатын болу үшін. Түсіндіңіз ғой? Өзендер. Өзендер болады. Бірақ ішінде не түсіп кетпеу керек? Нәрс. Көрдіңіз бе? Нәрс түспеу керек ішіне. Өтеміз енді. Біз аз су дегеніміз не, көп су дегеніміз не? Егер ағынды су болса, онда түскен нәжіс кедергі жасамайды. Түскен нәжіс не істемейді? Кедергі жасамайды. Өтеміз иншалла. Уаяндариджу фил маил мутлак. Енді мутлак суға, жалпы суға не кіреді? Яғни мутлак сумен дәрет алуға болады дедік қой біз. Енді қандай сулармен дәрет алуға болады? Мәус сама жаңбыр сумен дәрет алуға болады, жаңбырмен. Аспан жаңбыр жауып отыр, сіз жаңбырға тұрдыңыз бейді. Бетіңіз бәрі су болды, қолыңыз, аяғыңыз, басыңыз ұсып бәрі сүрттіңіз, болды дәретіңіз барсын. Е? Көрдіңіз ғой? Немесе, мау нәхір дейді. Өзен су. Жүгіріп барында сіз есердіңіз, өзенге секіріп, күмбетіп, бір малтып шықтың ішінен. Болды сізде дәрет бар. Көрдіңіз ғой? Онда уже бүйтіп алып керек жоқ, жоқ, жоқ.
Әрине, ол сүннет бойынша алған дұрыс, бірақ негіз, жалпы негізісі де жеткілікті түрде дәрет басы де негіз. Ауыз шайысы керек, тамам. Ол енді ауыз шайу, мұрын шайу ол парыз емес. Өтеміз біз дәреттің парызын не, иншалла. Сондықтан, жалпы ол дәрет бар ол есептеле береді, суға сүңгіп кірсеңіз. Ал бірақ енді сүннет бойынша ауызды бірінші ниет етіп, сосын қол жуып, резікке дейін, одан кейін ауызды, мұрынды, бетті жуып, ия, сосын мас тартып, екі қол жуып, сосын мас тартып, аяқтарды жуып деген сияқты нәрселер, ол сүннеттен болып есептеледі. Жазып қойыңыз. Соткаға заметка жазып қойсаңызшы. Жоқ, ана бір сұрақ. Тақып қаласыз ма? Иә, тақып қаласыз. Енді общественный бір магазиндерде жүресің ғой. Туалетке кіріп шықтым, дәрет алу керек. Бірақ енді аяқ буынбайдікке салып қойып жүргенде ыңғайсыз ғой кейбір кезде. Соның негізі сол жерде аяғын жуып алып содан кейін барып. Бізде біздің ханафи мазхабында бізде дәрет алудың реттілігі парыз емес. Сіз де реттілігін бұза беруге болады. Енді сүннет реттілігін ұстану. Бірақ енді сондай бір зәрур жағдай кезде, қысылтаяң кездерде. Сіздер көріп жүрген. Иә, енді бір әңгіме айтады, мысалы, сен оңбай мынау не саған? Аяқ жуады 20 деген сияқты бір әңгіме айтып оңбай. Бірақ қатты қысылатын болсаң, сөз сөйлейтіндей жағдай болатын болса, онда сіз сол әжетханаға кірген кезде, ас тәлетін алған кезде, сол жерден бірден аяқты жуып шықса болады. Аяқты жуып шықса, болды мына жаққа шығып, бетіңізді, қолыңызды шынтаққа дейін. Басыңызды майстар таста кете бересіз. Жақсы. Енді мәуіл бейір дейді, яғни құдық суымен дәрет алуға болады. Тағы да. Сол жалпы судың ішіне келеді. Түсінікті ғой. Табиғи сипаттарын өзгертпеген сулар ғой енді Аллах тағаланың. Мәуіл айн бұлақ суымен дәрет алуға болады. Ағыватқан бұлақ суымен дәрет алуға болады. Арықпен кішкентай. Түсінікті ғой. Таза оның бар. Мәуіл бахр теңіз суымен дәрет алуға болады. Таза сулар. Мына бахр суына байланысты пайғамбарымызға бір сахаба келіп айтады ғой, я расулалла, біз теңізде көп жүреміз дейді. Теңізде көп жүреміз, енді су алып аламыз дейді өзіңізбен бірге, бірақ ол ішуден артылмайды дейді. Енді ішетін су дейді, теңіздің суыншама емес, тұзды дейді да. Бірақ енді сол теңіздің суымен дәрет алсақ бола ма? Дәретке ғана шектеліп, ал алып келген өзімізбен алып жүрген суды ішуге ғана арнасақ қалай болады десе, пайғамбарымыз айтқан, Хуа тахуру мауху вал хиллу майтатуху деген пайғамбарымыз. Яғни, суы таза, оның мәйіті ала адал дейді. Мәйіт деген сол судың ішінде өлген заттардың барлығы, малдардың, балықтардың барлығы таза деп пайғамбарымыз айтады. Көрдіңіз бе? Пайғамбарымыздың даналығы ғой. Мысалы, сахабалар бір нәрсені сұрайтын болса, тек сол нәрсеге ғана жауап бермейтін болған. Пайғамбарымыз сонымен қатар бәрібір сен жолға шыққаннан кейін тек қана су ішіп қана жүрмейсің ғой, қарындашады ғой, шөлдеп қана қоймайсың ғой, қарындашады ғой. Сондықтан тамақтың да жолын пайғамбарымыз нұсқап алдын ала жауап беріп қоятын болғанда даналығы ол пайғамбарымыз. Даналығы әр ситуацияның, әр сұрақтың маңыздылығын түсіне білу, ол жаңағы келген адамның басқа да сұрақтармен жолығатын. Ал білмеймін, шығып кетті ғой деймін олар. Түсінікті ғой, иә? Сондай мәселелер болады. Енді ары қарай тағы да алтыншы су мәун зәба мина сәлж дейді. Яғни қардан еріген су, қардан еріген сумен дәрет алуға болады. Мысалы, сіз су жоқ далада, айналаңыздың барлығы қар, не істейсіз? Қардың бәрін жинап аласыз да бір ыдысқа салып ерітіп сол сумен дәрет алсаңыз болады, таза. Мәун зәба минәл бәрат, немесе бұршақтан еріген су. Бұршақ жауады қатты, содан еріген суды да жинап алып
Сонымен дәрет алса болады. Жақсы, енді ақсамул мияхи ва ахкамуха. Судың түрлері және де оның үкімдері дейді. Қандай сулар бар, және де қандай үкімдері бар. تنقسم المياه باعتبار المياه التي تحصل بها الطهارة والمياه التي لا تحصل بها الطهارة إلى خمسة أقسام. جلطة سولار داريت عالناتن أرى داريت عالم بايتن بولب يعني داريت عالناتن ترغسنان أرى داريت عالم بايتن ترغسنان سولار بيسترغ بولد. القسم الأول برنش بولم طاهر مطاهر غير مكروه ديت برنش سودن ترى هو تازا بولغريك هذا أهل سونين قطر تازار توش بولغريك سوسن مكروه يمس بولغريك مكروه يمس تيجي يعني أنامسز إسبوم بولغريك جاند جيك كولجين إسبوم بولغريك الماء المطلق يعني تازا ديجين مسقدي ما نبيه تازا ديجين Yani siz onu men nisti alasız, tahir, necis getire alasız, taza su degen sol, necis getire alasız, necis, yani hakiki, şınayı necis tazalay alasız sol, taza su men. Bırak mutahir degen, tazartuşu degenini, yani siz ökümü tazartı var mı? Ökümü takarattırır mısın canlara? Tazalalım. Gusul, vudu, ya, sonday deretti, Siz ala alas. Yani sonda deretke de jaramdı degen söz. Mutahhir degen. Yani tazartuşu degen sonda manan beri. Goyru makruh degen. Yani makruh emes. Makruh emes degen. Yani savab azaymaydı. Olsun men koldansanız. Bırak makruh da koldanırmegen dürüst. Tükene makruh ol. Manamsız hareket. Yani haram emes. Bırak manamsız hareket olsun beri. Yani de. Vel ma'ul mutlaku tahirun ve tahsul bihe tahara. Bu Андай, жалпы су, ол таза, сонымен қатар дәрет алуға да жарамды дейді. Екінші бөлім, әл-қисмус сәни. Ол таза, тазартушы, сон бірақ не? Мәкрух. Ұнамсыз әрекет бойысып дейді. Түсінікті ме? Намсыз әрекет. Бұл екінші бөлім судың. Біз суды екіге бөліп жатырмыз. Жаңағыдай дәрет алынатын су, немесе дәрет алынбайтын жағынан бес түрге бөлінеді екен дәрет сулар. Енді сол бірінші жаңа айтқанымыздай таза әрі тазалаушы, сонымен қатар мәкрух емес дедік. Таза дегеніміз не? Хақиқи шынайы нәжісті жууға жарамды су. Мысалы, қанды жуып тастауға жарай береді ондай су. Мутахир деген тазалаушы, яғни тазалаушы деген үкімі дәреттер алуға болады. Яғни уду, тахарат ала аласыз, ғұсыл ала аласыз, сондай сулар. Соған жарамды. Ғойыр мәкрух деген мәкрух емес, яғни ұнамсыз су емес. Ұнамсыз әрекет өстірмейді ондай сулар. Мысалы, әл-мәул мутлап. Ол жаңа айтқан жалпы су. Жалпы су айттық қой, бағана жет түрлі су. Жет түрлі су, жаңбырдың суы, бұлақтың суы, барлығы ол жалпы суға жатады. Ол су мен дәрет алуға болады. Екінші бөлім ол таза, тазалаушы, бірақ мәкрух. Ұнамсыз, ондай сумен алған енді ұнамсыз әрекет өсіп келеді. Ол қандай? Хуал ма уллази шарибат минху аль-хиррату ва-ад-дажаджату ау сиба'у ат-тайри ау аль-хайя. Ол қандай су? Ол мысық, тауық, жыртқыш құстар немесе жылан ішкен су болып есептеледі екен. Мысық, тышқан. Енді тышқан жазылмаған әйтеуір. Мысық, сонымен қатар жаңағы тауық, жыртқыш құс, жылан ішкен су не болады? Таза, әрі тазалаушы, онымен де дәрет алуға болады, бірақ мәкрух болады дәрет алған. Түсіндіңіз бе? Мәкрух, ұнамсыз. Алмаған жақсы. Енді басқа су болмаса алас еріксіз. Оны тоқаламыз қазір. Юкрахул вудуу валиғтисалу танзихан бидзаликал ма. Яғни осы сумен дәрет алу немесе ғұсылдану осы жаңағы мысық тауық ішкен сумен. Ол
makruh tanzihan, ya'ni adolatga yaqin makruh, biroq makruh degan menda jag'imsiz harakat o'ndaymda, unday sumin olgan. Idza kana al-ma'u al-mutlaq. Yegerde mutlaq mavjudan. Yegerde tananda jalpi suv bor-ku, toza suv. Buloq suvi, boshqa da suvlar toza, tabiiy sifat o'zgartirgan. Sol suv bo'la tura, jananda sumin dalat olu makruh tanzihan bo'ladi. Tushunib qo'ya? ولا كراهة في استعماله إذا لم يوجد غيره أو باسقا بول سودان باسقا سوزوق тек осы суғана болатын болса онда мәкрух болмайды ондай кезде. Түсінікті? القسم الثالث үшінші бөлім қандай сулар? طاهر ولكن وقع الشك في كونه مطهرا. Таза су бұл бөлімде. Таза су бірақ тазалаушы екендігінде тазалаушы болмысында не бар? Şak, şübe, kümen, oran algan su deydi. Ne, tazalaşma, dayet alğa, jarayma, jaramayma, kümen var onda. Tüntü mü? Sonday su. Ve huvel ma'ul lezi şariba minhul himari ve avil bağıl deydi. Ol kanday su? Ol yesek, nemese, kaşır ışken su. Onday maldar ışken sudan aulak bol verin. Ондай су жарет, нәжіс кетіруге жарай береді, мысалы, бір қанды жууға, бір, иә, боқты кетіп тастауға деген сияқты, тезекті жуып тастауға. Бірақ неге күмән бар? Дәрет алуға, ғұсылдануға осымен күмән бар. Ғұсылыңыз дұрыс бола ма, дұрыс болмай ма, күмән болады. Түсінікті ме? فإنه طاهر بدون شك. Күмәнсіз бұл таза су. Таза су деген, яғни жана дәрет алуға, жарымет, ғұсыл, ай, نجس كتروج جرام ده رق ولكن هل يصح به التوضؤ أم لا يصح به التوضؤ فقد وقع الشك في ذلك يعني برق ده بنومين دريت علو درس با نمسى بنومين دريت علقان درس بول مايدما مني وصجعنا ده كمان سكين سوديت سنتوا فإن لم يجد غيره توضأ به وتيمم ديت. Егер де осы судан, осы қашыр мен есек ішкен судан басқа су таба алмайтын болса мүлдем, онда осы сумен дәрет алады. Дәрет алады, бірақ кейін не істейді сонымен қатар? Таяумды соғады дейді. Үткен анау сіздің суыңыз алған дәрет алады. Ол жарамсыз қалуы мүмкін, бірақ белгісіз ол, жараттай қалуы мүмкін, бірақ сонда су аласыз. Almayı demeyiz, alasın. Bırak sınmayan katta tayammı soğası sonunda. Lütfen ana su caramayı kalatmışsa tayammınız oranına cırk bile bürek. Ağuz ben çevirmesin ne oldu? Evet, evet. Ve lehul hıyaru inşa'a qaddemel vudu'a ala tayammım deyip. Nemese, şimdi özünün adamının özü yeri var. Birinci dereyet alıp keyin tayammım alsa boladı. Ya? Nemese, ve inşa'a qaddemel tayammım ala vudu. Nemese, kesinçe. Tayammum soğup, sosun bar dalet alsa bu. Ber bunu, biz razıyız. Ermasız soğuk. Jürebe de iki öde. Jaksı, ol tüsünkti koy. Törtünçü bölüp, törtünçü bölümdü kerek. Ol taza su, bırak tazalanmaytın su. Tüsünüz ba? Taza su degene nәжіс жууға жарайды. Bırak sizin boyunuzdaki hükümmi nәжісті кетіремейді. Yani hükümmi nәжіс дегеніміз, шынайы nәжіс емес. Жаңдай, hüküm tırғысынан дәретсіздігіңіз кетіремейді. Яғни, сіздің бойыңыздағы ғұсылыңыз, ғұсылға жарамайтын су, немесе дәрет алуға жарамайтын су. Ол қандай су? Ва хуал мауль мустаъмал. Бұл пайдаланылған су. Пайдаланылған су дегеніміз қандай су? Мустаъмал су деген. Яғни, сіз дәрет алып кеттіңіз ғой, басында бір дәрет алып алдыңыз ба? Не деп дәрет алуға деп? Сол сізден аққан сулар бар ғой, барлығы бір тазиққа жуындыңыз да. Ал су қалған сумен қалған біреу қайтадан жуынамайды түсіне. Дәрет ала алмайды. Ол таза су негіз, бірақ онымен сіз адайыңыз дәретсіздігіңізді кетіп тастадыңыз сол сумен. Ол уже пайдаланған су болып қалды да, қолданылған, бу үшін уже. Түсінікті ғой, иә? Ал бу үшінмен уже жарамайды уже тағы да дәрет алу. Түсінікті ма? Сіздің жинап болған суыңыздан, дәрет алған суыңыздан сізден қайтадан дәрет алмайды басқа біреу. Түсінікті? فإنه طاهر бірақ бұл су таза, сіз қолданылған су бар ғой дәрет алып. Сол су таза, онымен мысалы бір нәжіс қанды кетіріп, жуып тастауға болады ол сумен. Жарай береді оған ондайға. Бірақ та дәрет алынбайды. Түсінікті? Ғойру мутахир. Дәрет алынбайды. لا يصح به التوضؤ.
Fa'l-ma'ul mustamal, alayında sol zana aytkan, paydalanan mustamal su degenimiz ne? Huvel-ma'ul lezi istu'mila fil-vudu. Yani vudu degenimiz janağı sırtkı daret aluğa koldanılgan su deydi. Немесе гусул колдануга яны колдануга арналган суу колдонулган суу лирафай хадаси нени кетирүү үчүн хадас сиздин даретсизлигиңизди кетирүү үчүн удууга яны ненесеге дарет алууга колдонулган суу немесе гусул гусулданууга колдонулган суу